Саламатсыздар ма, YouTube каналының көрермендері. Бүгін сіздермен жаңа жылға арналған тортик салатын жасалу тәсілімен бөлісетін боламын. Видеоның соңына дейін көріп, лайк басып отырыңыздар. Бізге сонымен керегі сыр, тауық еті, көкөністерден укроп пен петрушка, жұмыртқа, картошка, қияр, қызанақ, қызылша, көкөніс керек, майонез, тұз керек. Біз осындай бір қалыпқа салып істейтін боламыз бұл тортикті, тортик салатты. Сонымен бірінші қабатқа қызылшаны өткізіп аламыз. Салып нығыздаймыз, бетіне майонез жағамыз. Одан кейін қабатқа бұл жерде тұздалған қияр салдық, оның бетіне етімізді салдық, тауық етін жақсылап тұрып нығыздап отырып, үстіне жүгерімізді салдық, майонезімізді жағамыз, оның үстіне картошкамызды салатын боламыз. Үстіне майонез міндетті түрде. Оның бетіне жұмыртқа сарысымен қосып түйіркеден өткізіп, ең соңғы қабатқа сырды түйіркеден өткізетін боламыз. Бетін жақсылап нығыздап, қалпымызды алатын боламыз. Бұның жиегіне укропты майда қылып турап, жиегінің бәрін жауып шығамыз. Оның жиегіне ұзыншалау етіп укропты жайғастырамыз. Үстіне петрушканы қойып, қызанақты гүл қылып турап үстіне қойдық. Міне біздің салатымыз дайын болды. Сіздермен бірге болған Лейла. Видеоның соңына дейін көрген болсаңыз, тіркеліп, комментарий жазып, лайк басып отырыңыздар.